Павлодар облысының Ленинский кентінде жаңа әлеуметтік нысан ашылды. Бірнеше жылдар бойы құрылыс аяқталмаған мәдениет үйі мереке күні халық игілігіне берілді. Ғимарат құрылысына бюджеттен 430 миллион теңге бөлінген. Ауыл тұрғындары енді жаңа мәдениет үйіне барып, үлкен экраннан фильм көріп қайталады. Мәдениет сауық мекемесінде сонда кітапхана да бар. Хореография мен де айналысуға болады.